Атырау облысында төрт түлік малдың жұқпалы ауруларына қарсы міндетті екпе жасау алдағы ақпан айында басталмақ. Өткен екі жыл қатарынан мұнайлы өңірде мүйіздері қара мен жылқы малында түрлі жұқпалы аурулар шығып, ауыл шаруашылығына орасан зор шығын келген болатын. Осыған орай бюджеттен қаржы қарастырылып, малға тегін екпе жүргізілмек. Қазір дәрілердің алды келе бастады. Аталған шараны жүзеге асыруға 200-ге тарта маман 70 бригадаға бөлініп, іске кірісуге дайын. Малдың төрт түріне қолданатын екі түрлі вакцинация бар. Бұл мына барлық жануарлардың сібір жарасына байланысты, екінші барлық төрт түрлі жануарлардың құтыру ауруына байланысты барлық малдар егіледі. Одан басқа енді мүйізді қараны малының 16-шы шыққан нодулярлы дерматитке байланысты келеді, құс тұмауына байланысты келеді, сосын түйенің оба ауруына келеді.